петропавл гидроторабына жиналып жатқан судың көлемі артып келет. оның деңгейі күн сайын шамамен 3 сантиметрге көтерлуді. бүгінде қойманың ернеуінен асқан судың биіктігі 94 сантиметрге жетті тасқынның салдарынан петропавлдың маңындағы 1200 мың астам сайжа учаскесі суда тұр жағдайлар департаментінің мамандары қауіп сейілгенше бұл учаскелерге бармауға кеңес береді петропавл гидроторабындағы тіршілік көзі наурыздың 27 жетісінен босатылып жатыр жақын күндері есіл өзенінің тасуы шарықтау шегіне жететтіп деп болжануда бірақ қазірдің өзінде петропавлға жапсарлас орналасқан 1200-ден асам жүзден су алған жерге тұқым сіңіретін уақыт таяп қалды сондықтан қала тұрғындары бау бақшаларын сырттан қарап күтіп мәселен виктор саяжа учаскесі Заричнің кентінде орналасқан екен в прошлом году вообще очень сильный залив былтырғыға қарағанда биыл саяжайыма келген су онша көп емес тіршілік көзі екі аптадан кейін тартылып маусымдық жұмыстарды уақытылы бастаймын деген үміттемін Петропол гидротробына жиналып жатқан судың көлемі күн санап артып келеді бір тәулікте су шамамен 3 сантиметрге көтеріледі осылайша бүгінде қойманың ернеуінен асқан судың биіктігі 94 сантиметрге жеткен тіршілік көзінің маңайға жиналуынан челяба бір бағытындағы жолдың бір бөлігінде барлық көлік шекеу қойылды новоникольское селосына барар жолдағы көпірден өтуде әзірге мүмкін емес қазір жүргізушілер айналма жолмен қатынап жүр сейчас главное қызылжар ауданына қарасты елді мекендерге есіл өзенінен төнетін қауіп сейілді ол жақтағы тіршілік көзінің деңгейі төмендеді енді барлық назар петропавл ауды осы орайда тұрғындарға саяжайларына уақытша бармауға кеңес береміз дегенмен құтқарушылардың кеңесіне құлақ асып жатқандар шамалы өткен жылдары саяжайларына үрлемелі қайықпен бармақ болған бағбандар суға батып кете жаздапты әсіресе балықшыларды көндіру қиын 2002 мың жылы петропавл торабында су жануарларын аулаған екі қайықшының бірі батып кеткен берік қасен рустам тілеужанов муниципалдық телеарна